Бір тарелка бұра жүрған әуле шықты. Скотский вагон дегенде, настоящий скотский вагон. Вагон шыны доғда. Беш күні кычырды-кычырды, сон яваш-яваш тынды қалды. Выкинули с вагон и все. Татарка кемігдері ана да тұрадырлар. Өлдірерлер вақытлерді. Қабыр қазылмай еді. Бұны уже шакалар паршалаған. Бұны территория кости татарские. Чоқ татарлар олған ерде 30 адам оледі. Көмбе адам тапылмай еді. Аузын ашып бір лаф айтман шаресі оқыды. Қарбамам айтам. Оғлым, ер жүзінде ең арам үкімат, бұл үкімат деген еді. Херсон вилаятында қырым татарлары аз дегіл. Амма не ерден олар мында пейда олды? Сүргінлікте олғанда халқымыз ватанымызға қайтармыз деп, әр вақыт үміттен кесілмейді. 70-80-ші йыллары халқымыз Қырымға қайтмаға башлады. Амма оларынан да қабыл етмеділер, кенеде сүргін еттілер. Халқымыз Өзбекистанға, Оралға қайтмайықта деп, Херсон вилаятында ерлешіп башлады. Бұл еліктен Мұхтаркой, яғни Счастливцевада 82 яшында ки Антеяға Измайлов яшай. Келіні соны тақдир йолларыны білейік, омыр хаятыны огренейік. Салам алейкум, Антеяға. Уалейкум салам, қош келдіңіз. Чоқ мемнуны сізні тақдир йолары программасында сізнен субетлешмеге. Ве бірінші суалым, әркезге берген суалым, бұ қырым татар халқының тамырлары Қырымдан чыға. Сізде білгеніме көре 1938 сенесі баласысыз, Қырымда доғдыңыз. Қырымда не ерде доғдыңыз, не ерде яшлығыңыз кечті? Мен доғдым Балықлава районы Уркуста көе. Абля Асхар бабам, а бабам Умер Ожа. Бабам Умер Ожа, екі институт бітірген адамыз дашыр. Епсі неме, как 12 дәне профессор там ед, 5-5-5, айтау, красный диплом. Екінші диплома тоже 12 профессор, значит, 5-5-5, значит, были. Вот. Бітірмез, значит, уже Москвадан чапке генедлер. Вот стране нужны грамотные люди. Грамотные люди, значит, там, давайте в Москву. А бабам он на то был грамотный, что Меселяйн сразу агнада не олганна. Вот. Анда барганулся Москва, брай, икай, ичай где-то. Враг народа, значит, расстрелять. И Кырма келер еді, пекят. Келер еді. Койын халқы айтыр еді, оля, біз марамызда қағыз предатель родины, изменник бір шелер, значит, шпионды дейер еділер, доғырайт қай растрелят еткенлер дейер еділер. А бабам сразу немете, оля дейер, ау кеген адамларға, мұна егдәне анам бар дейеді, бірдәнесі қарт, а бірдәнесі, значит, это дақ, татасы, дақ арты виташқа, значит. И екдәне ишфак бала. Мүмкін мен одынлар азырлайым, текарар ремонт етейм, еусын бар Масуаға өлем, мүмкін бі де. Ну, ладно дейлер, неметір сон. У Москвага бабам бармай, значит, так это. А раз это каран брышлер да крыл, анда интернаты вавле шилер, вавле кайскойлер, мен адларын точно були ишсеми агнайм, вавле ақылма сразу кеми у койлер надо. Анда чоқ ерлерді чалыш бюрген. И сонда бір организм. Демек, оджалық япты бабаңыз? Директорым чалышты, ожалық япты, Уркустан мектепінде директор олды. Ошын чоқ әуле, анда неме ішлер бежерген еді. А джен башылады оннан, значит, бабам әртес күні, значит, уже Симферополі күтіп, өвден шыққанда айтқан еді. Бұл дженгі мы все равно победим, женгері бұл дженгте, бұл шоқа бармаз деген еді. Ну, 5 жыл жеңіп болды. Бұл үкімат действительно біздің халқа чоқ шилер көрсетті. Совет үкіматы. Демек, ол жеңіп башлағаннан жебеге кетті. Второй, екінші күні сабасына уже күтті немеге. Бүгін сағат 4-те башласа, ертесі күні сабасы уже деме Симферополі күтті. И сразу это политработник какой-то дивизии и уехал. Қажы бала едіңіз Хорантада?
Бұл қоранда да екдәне балайды. Мен татам ұғылауойда үшін отыра. Анам, бабам Өзбекстанда қалдылар. Нөчінде сегіз джинг көрген адамлар, олар чоқа бармадылар, особенно джингте болған адамлар. Олар где-то чоқа яшамады олар. Ну, второй эшелонда жүрген сойлар олар бекім яшағандыр. Бабамдар, анам қалдылар Өзбекстанда. Джинг вақытында, демек, сіз Қырымда яшадыңыз. Насыл хатырлауларыңыз бар? Немселер ерлі сәкінлеріне, Қырым татарларына насыл даврана әділер? Қырым татарларына насыл давранадылар? Мына МЖМ, Сытхалил МЖМ. Оны лемселер асқан еділер. Асқан еділер жамы оғыне, мектеп янына жамы, анда балабан жеуздірегі бар еді Ұрқыста көйінде. Лемселер көйге келдіңден сразу обликат, 10 пунктов авле, указ. Если ты не нарушаешь вот это вот, что хочешь делай, не стесняйся, он яб. Никто тебе не хозяин, ты свободный человек. Вот что, не стесняйся, он яб. Вот. А если все бірдане пункты нарушат это, значит тебе к ответственности. А насыл пунктлері де ақылыңызда яқын? Унетмеге нельзя, бунетмеге нельзя, подрывной деятельность нельзя, эрбаши нельзя. Мына нәме МЖМ абле қолыншайда партизан деп атқан еділер лемселер, дреге байлап абле. Башта асқан еділер, ау, я епі немете, я да будақ шотық келішмезін ашы. Сонына немете қолынарда байлап атқан еділер МЖМ. А апайы сельсовет, председатель сельсовета еді. О, апайыны, значит, қашып ереді лемселер, олары атар еділер сразу без суда следствия работы. Коммунист деп? Да, сельсовет. А бұл партизан деп, тоже абле атқан еділер. А егдәне баласы, бірдәне Зибуре тата и Шевкет қардашы бар еді. Шевкет қардашы. Как раз абы лемселерден неметтіне анасы қайтып келген еді. Үйе қайтқан еді, балаларына келді, бір афта бармады, аблеші олды. Келе самолетлар, балықлавай бомбететежіклер. Келелер, значит, и аша түшелер, и летят балықлавай. Яқын анда, ұзақты көл. Түшелер, кетелер, а там Миша Шметлер огнечкалар. Они же быстрее немного ходят. А была разворачивается, значит, и теперь надо наверх подниматься, через перевальный, значит, так это, взлететь. А мы шишметрауларды яхан, еп яханна, яханна, и так это. А была газует, полный газ, значит, и бомбалар Ұрқыста койна, баға койна, ханда попала прямо, эвелер уследе, кач адам ғайып олған еді. Бомбаларын ташылап, все равно етіштірамайлар высоту поднять. Ды-ды-ды-ды-ды-ды, түшеді ау самолетлары, значит. Ды-ды-ды-ды, анда бақшычыне түшіп қалды, я да дақшычыне түшіп қалды. Әвлешелер олған еді. Бұл зымкілері. А олар, ну, провинился, стратегию нарушил, все, улеет оларын немесе. Олар зверствовать япмайедлер. Мына бір адам арабаса, Чамырчыне кірген аты, елар қандан да ерамай елара. Чамырчыне кірген атыра, бұда көтекли аты, ну, арық айван, бақылмаған айван. Олар, значит, о айвана, неме, чекме арабасын, бұл көңді, немете, лемсе көрген еді, кеп бір тепме, ау адама. Бақ бұ айваны сен да чего довелы, чахлы такой, значит, довелы, неме, да, көтеклесін, значит. Ада адамлар отырады сигары яқып. Қамай, значит, ай, лемселер келді, ау адамлар чап келді, давай, чықарын арабай, утерің. Ай, четілер араба чықарылар, значит, абырдан еса, сачкует вроде. Лемселерден вроде, значит, вроде утере. А левце кордон уж он сачкует. Кот не бұртып мы. Мына яхшы атын олса, яхшы хозяйственник олса, бірші олса, лемселер, вот сен атын, оларын атлары женте олған, бір ерді олған, яраланған, бір еріне ярасы бар. Но лемселерін атлары олар мощны, яхшы атлар еді. Олар неметелер, как его, тягловая сила.
На фронте у Лада тоже не все механизировано. Тягловая сила. Кетри атаны, сенде яхша атолса, значит. У Ларникса тяжеловозы. Вот. Давайте обменяем лошадь. Демет тутуп алмаедлер, дэнгштрейдлер. Келе, давай обменяем лошадь. Вот хороший лошадь, он тягловый, он даже мощнее твоего. Ну, он ранением был на меня. Дейнштрик давай, значит. Если кайлёл масан, значит, а дейнштрмеге, мы тебе еще деньгами добавим. Да, ах, че, марки, дочь марки, берер, сана, сколько, 40 ана куре, да, павле, ктедлер, авле, нахальство их. Ну, а румынер, это проблема. Улар, абурды келе, майка, тайка, там, битайдан, абрдел, Лафет Петрович, вахне, кымбара, да, азбар, капьян, на утабр, ерде, майка, тайка, там, это, битайлар, чхпотра же, абля, майка, тайка, да, кымнер бар туда-сюда. Бұрса абрдел, Лафет Петрович, бұрса форсичканан кырып, она сен, духовка, ан қарышта, қазанларын қарышта, бір шилері ала, ауле шилері апарлалы, нұрмынер. Демир йолы халқымыз үчін ажынылықлы бір тимсалдыр. 20 күн девамында Совет үкіметі Битави деделерімізні мал ташыған вагонларға үклеп, ватанымыздан, Қырымдан сүргін етті. Аш йоқ, сув йоқ, сыжақтан нефес алмаға біле ава йоқ, бит, бірі. Қырымдан Орта Асияға ве Урал дағларына қадар Демир йол этрафы Битави деделерімізнің кеміклері еле толып қалды. Сургунлик олганда сіз 6 яшында едіңіз. О сабасыны насыл хатырлайсыз? Насыл келділер, насыл бұ сургунлик кечті? О сабасы, сабасы біза... Сіз әвіңізді едіңіз о вақыты? Әвіңізді едіңіз о кечі? Әвіңізді едік. Анам да ожапши чалышады. Уда абле сақланып юреді. Четку жүклерді, где его не знает, она сақланып юреді. Вот. А бір афтан ішіне... Уже после оккупации, значит, деоккупации. Бравтанчине партизаннар да чыккан еді, анам да кайтып келді. МЖМ апайы дудум в сельсоветте чалышады. Удар чыкып балларына келді. Бір қызы, бір оғлы, Шевкет оғла, бір оғлы фронтта еді. Абызым, бабамыз женкен асықты, неме, вот. Мен айтажам, бізі уятылар. А что молодая женщина, яша пайжихна пайжихсага, шаш молода халды. Ай тесте, значит, бірдане юрганчы халды, бірдане абле тарелка халды, и неме екуждане кашах вилга сарда абле, и неме татам колна тұтырды. Вот. А озы хаста баба манасы хаста ятады, 80 качашна хаста, адамларын алу умашты. Колынан тұтып, біз арқыға шықараған әділер бізі. Анда топлайды көйін қалқын, машина аннан ташы едіз, станция сүрер, анда ташы еділер. А сізге ағынаттыларым, не олғанының қайда алып кетті жегіңізді, не үшін келділер болса басын? Выделяем и все. 15 минут еділер. Какой 15 минут? Біз бір тарелға, бір жүрған әуле шықтық. Екі бала, өй қаста биташқамыздан. Әуле чүйіл-чүйіл күттік, анна үкліп, станса сүрен кетіріп, ода телячі вагоны. У вагонлар аққында чоқ лафлар ешіткен едім. У вагонларда қач күн кеттіңіз? Насыл асылда о шарайтлерді яшамағы мүлкін еді о күнлері? У вагонларда, это скотский вагон дегенде, настоящий скотский вагон. Ну, если хотя бы какая-то санитария там была. Но людей так набили, а у вагончине адамнар толы, значит, так это. Даже екінші не бармады, екінші күні, по-моему. Біз бір күнде, екі күнде Харкова барып шыққан едік. Анда уже Харковның вокзалы, анда как таковой не было. Семафорлар шилер бар еді, ау немелер. А красный кирпич, видно вокзал. Бұл Харковда деп іштен едік біз, значит. Қашынды числада білмеймін, біз Қазақстаны кечіп, а Өзбекстан сұрысының... Мына ошо Казахстан тарапа чыктык деме мүмкүн биз. Территория Казахстана була, Чимкент, тогда самый Сырдарья и Бекмишинде Шайдар. Шайдар. Біз анда түшкен едік. Вагонда күткенде.
Хаста битамызы біз ятқызмай ержі қой таптық, а өзімізді чүйіліпін янына отырамыз, значит, и все так это бар. Бұрда не апай, значит, ода Алланы рахмет долсылар, олар давно кечінілер. Беш баладан у апай юкле бірлер, а бешіншісі вагончыне доғды. Вагончыне доғды, а у бала я ухадар потрясение, а хай йог брозы, напсом брапай, ухадар беж баладан, там а как скот, так кинули в вагон и поехали. Я он, например, догда, я стоёхтар же, от переживания стоёхтар. А у бала ючкон, и мести, а молока нету, напсом, наверное, бежкон, к черду, сон, я ваш, цындакалда. И чё он у бала, например, выкинули с вагона и все. С вагона. Туда. Или бы на улице ролся вагончине, тохтацалар, значит, картлар облечхарм ташла едлер, демир юлн янна. А у людей не метеда. Я, это ладно, это костями татарскими, это железная дорога до Узбекистана или до Урала, так это вот. Татарка кемиктирана, да, турадырлар. Узбекистана келіп түштік, значит, неме, а үйден шыққанда мен ифа қоғланжық, значит, әбле шортики, әбле олады с хлястиками, вот так. На крестик, әбле хлястик, бұрда не рубашечка, әбле, и сандалики. Әбле де шықтық, а сандаликлері суматоха ішінде бір ерде жойылған. Узбекистанда ортауыл, неме, анда ортауыл, 54-й Рождество. Ортауылда тоқтады пойыз, и неме бұ тарафа, Қазақстан тарафа бұрылды, значит, анда еслер құрыл екен. Бірінші кез, значит, Нижний Басуский, потом второй кез и третий кез. А соңынан КТУ кезлер құрылмасы, Шаулянский кез, четвертый кез, Қазақстанның ортасына. А біз неме келдік, значит, сой сопларымыз, кімерсі, неме, абырды, птицсовхоз бар еді. А бұ тарафта первый кез тарафа. А біз ау птицсовхоздың топесінде анда бұ Краснодар, 1 Майс деген район бар. Бұр тұрлы ады 1 Майс еді, но анда ахырлар. О ахырлар колхоз ахырабле балабан. Пенжересі йоқтыр. Дуары бар, пенжересі йоқ. За место окошка, значит, пенжересі. Олары қышта тобан шейден тұқа екенлер әбіле. И все. А қапылар әбіле үждәне балабан араба кіріп шықмаға қапы бар екен. Лош, да, ақыр, неме. Тізейде боқ құрып қатып қалған, ат боқы. Ай, бір адам, значит, көші жібейген, көші жібейген қорандасынан, қоранда, ну, какой қоранда? Женщины, старики и дети, женщины, ну, помоложе, они не на фронте же, старухи и дедушки, знаю, қарбабалар. Бұ көші бегенде, бұнды отырабы, стол батымны бегенде, бұ көші жік, вроде, текара не так, неме, боқыл, или боқылу, ну, құрып қаған, лучше вроде. Анда бегенде, анда кіріп отырамыз, и все. Бірісі, бабамыз фронттан қайтып келді уақытте. Қайтып келді, значит, ну, еркез еше кетіп, бабам да кітті. А бабаңыз насыл тапты, чүнке білеміз ке, біркімсе білмейді, қайда қоранталары сұрғын өтілген еді? А не знаю, бірерден білеп келелер, мұна Сетпілмет ағам, МЖМ оғылы фронттан қайтып келді. А уже немецкие чинас тарафа. Первый чинас или второй чинас, анда гес курла еда. Анда он же тоже грамотный еда. Его поставили это бухгалтером там это, у гес тарафа. А у Ахтежек уже оглан кардаша ульген еда, ученик гесли отырғанда, анда хасталан. У Ахтебызым халқы қайышыларда тоже пек немет едилер. Мына Дудума, жена партизан, работник сельского совета, Лемсеверден скрываться, это Юрген апайы, значит, бірші ола, арық су ішедлер, аш йоқ, бірші йоқ, хорлық чекедлер, хасталықлар арық суынан. Хасталанды түшті ташмия қойылды, значит, больницаға. Ау, где-то, мен айтажам,
Бузы бурет атамлина бе. А в 14 яшна дедам да хаз была. Вот, он анасы, значит. Больница охойдлар, ну, где-то уяна-бьяна, узны кельда, уже выписываем завтра деда, докторлар. Шевкет углы, ефаджах кельда, анасын ялып китмек керек, но все равно слабый же адамлар, кот выписывает. Барып араба тапаем колхоздан или совхоздан, естен бір араба тап келіп, Ташкенттен алып кетедек, үшінші кесезі, значит, так еді. Саба ақшамнан анасынан сауықлашалар неметелер, саба қайтық арабадан кесе, уже өлген. Өлдіреділер уақытлерді. Татарлар шай деп. Ешіткен едім. Татарлар шай деп, татарлар шай деп, шай өлдіреділер уақытлерді. Уколлар япып өлдіреген ешіткен едім. Да. Пособники фашизма, да, это такой националистический агитация где-то. Даже мна, это имперский такой немевола. Мна англичане, индии там это захватили, а я Европа халка, вы что там это захваты чужой территории, вы что, да, немецкие, да, Европа халка. О, они с пёсами головами, они это вообще туземцы, а в леше всякий шилер же курчхарадлар. Анте аға, бабаңыз қайтқан сон, бұл сүргінлікні көрген соны, демек, 4 йыл башындан соңына дейін жеңікті совет үкіметіні хорчалады. Да. Хор антасы халқы сүргін олғандан сон, не айтайды сіз, насыл фікірлері бар еді бұл хайынлікке? Бір кімсе ауызын ашып, бір шай айтаймай еді. Не үшін десе... Сіз не айтайды хор антасына? Пешман етмедім бұл үкіметіні хорчаладым деп? Мен сашын айтырам. Мен... Улешилер не иштмеген олсам, или дабыршилер олган олса, я бы мындашын отырмаз едім. Бабамнан башлайық, бабам қайтып келді ертес күні, но қартышқылар да жүріп олған сөйлері, апайшықылар ұзына шытам еді. Ялнаяқ даже, вот, қыш бақытына келген еді уақыты, ялнаяқ, вот, жүреділер. А мен, ау вагоннан нас бошатқан еділер, ау неме. Ортаулы кечі бұтарафа, значит, вот, әбле, таш, емір, ел, ташыларын үсіне, пүшкен, таш, қышырам, ағылайым, ұйықсы жақ жып. Орта адиансы жақ. Пүше, пүше же аяқлар, емір тапшыр мен ұқын. Майта, в общем, біз, бабам іші шыққанда, значит, бір күн шыққа, екі күн шыққанда, бір адам сұрай. Управляющий военсовхоза еді оңда, біз түшкен ер, конюшня военсовхоза, военсовхоза, уақыты ши сашалар, ши неметелер, для военного нужды, значит. Мен айтажам, этот мужик кажется грамотный, да, деп сурайлар бірсінен. Какой грамотный, он два института кончал дилер. Сон РТС Куна как раз был директор, значит, управляющий совхоза. Ташкент тарафа бір ере кте, значит, тачанкасы шиы бар, значит, кте, так это, и бабам дал кте. Бабам уже оттуда вернулся управляющим совхоза. И кетерген это, ях, пырныч, эт, неме, ши, бекому их выделяли. Но вот этот комендант или прочее, у нас узлерды только ашайдлер, халха ничего не дал. Адамлар бір қуанған еді, еркезе бір күсок ет, пүрне түші беріп, еркезе ау кезеклері яқып, бір шейлер қыздырып, балажықларын. Уләдем, ау, десвидін бізім халық чекшті, ау, балажықлар бүгін ойнайсын. Ярын уже адиал үсіне шығаралар, алып келер көмелер. Елі адамлар әбілі қасталанады, қарт адамлар тез ғайп олады. Вот. Адиалдан жүгіліп, сүйреп күтіп, әуле, значит, барып, топырақтан қабыр қазылмай еді. Просто әбі топырақтан засыпать етеділер, значит. Ертес күні бірсін, да бірсін кетіргенде, значит, бұны уже шақалылар паршалаған. Бұны территория кости татарские. Шай еданда. Асын бабам, значит, көрді ішлер чатақ. А Ташкентте какой-то достылар бар екен бабам. Нас достылар білмейм, но более-менее какой-то. Улардан барып лафетов, ат араба кетіріп, бабам бізі көшірген еді, колхоз Кирова еді, мне еді, по-моему, Кирова еді колхоз. Анда Демір Юлян четіне, әбле бір
какой-ли кабакабле улица Бареда, значит, у колхоза Башаир, да, Бурде, какой-то участок или что, анда. Кочер да бабам, вот здесь он учетчиком, там, грамотный же, учетчиком, а у совхоза учетчик бы шел на меткене, да. Анда да бас чок отурмадах, так я, да, адам на руле, да, вахте. Уле кунлер олады, вот, уле ерлерді, чок татарлар олған ерде, мен айтажам, 30 адам оледі. Кунде? Кунде, кумме адам тапылмайды. Ничто шыр там, это два окула жақ, бір шей, кумбеге, мизарлық қазыма йоқ еді. Статистикаға баққанда, бір сүргінділік вақытынды, бірінші еллар девамында 56% қырым татарлары өлген. Демек, 200 бинге яқы... Процент айтажам. 56? 56% статистикаға көрі. 60-шы, 65-66 сенесі, 64 сенелері уақытлерді бұзым адамлар архивный данный немедленно шығарып, қаннан тапып, кағытлар мен мектуплер язып, Москваға алып кетеділер, значит, там это ЦК-ға сдавать етеділер. Анда обращение крымс-татарского народа уақыты язылы еді. 60% населения нашу погибло деп. Уақыты шайеді. Сіз оледі жеуап бермедіңіз. Бабаңыз пешман етмедім бұл хайын өкіметіні хорчалап та хорантасы боле алға оғырағанына? Матмақ мүмкін еді. Бір аузына ашып бір лаф айтман шаресі оқ еді. Мен, например, біз анда чоқ отырмадық ау бірінші кез тарафларда, значит, бабам анда уақыты директор школы шалышты. А бұл үкіметтен ал береже оқ еді. Ал береже оқ еді, абле. Біз көшкен едік Янгүл тарафа. Казахстандан Янгүлге. Бұл Қазақстан, первый кез уже Ташкентский облыса кіреді. А біз көштік, значит, Янгүлге, Янгүлді артына 55-й разъезден ашай Мирзачуль тарафа ел кетеді. Село Новомихайловканда бар еді, Чирчик өзенін бойына, село Новомихайловка. Ярсы колхоз еді, ау көйін, ярсы заводчане, лубзавод бар еді анда. Бабам анда кірді бухгалтерім. Когда бухгалтером, лишь бы не бетмеге, ну как-то, чтобы прописаться или там прочее туда-сюда, вот, а уле не беден. А анда, ну где-то ты каранча алышканя, да, бабам башка еши кеште, значит, мен айтаджам, койбызын неме четінде анда, чөлчіне где-то 1 километр бар, а колхозные какие-то бригадные домики или еще бршилер бар, я екілған, мықылған, но анда, ну, бригада. Вот. Қарбабам анда отырады, Абляс Қарбабам. Абляс Қарбабам, значит, Балықлава горисполкомында шалышқан. Қарбабам айтты, оғылым деді. Қарбабам 112 жасына келді. Машалла. Қарбабам айтты. Оғылым, ер үзінде, ең арам үкімат, бұл үкімат деген еді. Оля дейм, қарбабам қарт адам, неграмотный, ну дейм, политически неподкованный. Ну, позволяет себе его лишилерде, значит, не прошаю, не ваню, кулак асмайым. Элли еді сенесі, значит, Хабаровский высший командный инженер технический войск училище Чукенде. Перед этим, значит, Благовещенск шерінде, біз баша түшкені Саугауын, а Саугау через Комсомольское море. Сон бұрда артымыза қайтып, через это вот Волочаевка, овчаркой с собакой отырады, на часовой. Кітапларда тұрқысыны бар еді, Волочаевские дни, значит. Оны кече Благовещенска областя келіп, значит, амбур янына, значит, картоп қазамыз. Для всего, это... воинов для всего дальневосточного округа картошку эту копаем. Біз анда олғанда неме Хрущев келген еді в Пекин. Теперь бұға керек шыны на столетие Владивостока бармаға. Так это вся вот эта территория вдоль железной дороги 3-4 дня на ушах и школьники, и дети, ура-ура, так это, как будто Хрущев им рукой помашет, они цветами помашут. О, показуху вот такое. Вы сонна Қарбабам айтқан ақыл матшеді, улядин, действительно, арам үкімат. Разве можно в лишилер япмаға? Столько людей на уши ставить.
60 миңден зияды қырым татарлары ЖБД-ді Совет үкіметінің қорчалады. Ама бұл хайын үкімет бүтін халқыны сүргін етті. Не үшін өле япты? Олар біледілерді қырым татарлары хайын дегіл Совет үкіметінің әскерлігінде хадимлік япқанлар, ветанының қорчалағанлар. Не үшін оны яптылар? Совет үкіметі это не то, что там это неблагодежный, ненадежный или там это продажный народ или еще что-нибудь такое. Кто это виноват? Это бездари. Бездари, ну которые, не знаю, как выразиться у Лара. Или вот Одессу обороняли. Ну, прорвалась, значит, это большая армия, значит, прорвалась. Тут на перекопе, значит, это выставили, значит, загородили в дыме, значит. Так это главнокомандующий генералы, целый ад, это корпус этих, сколько их там было, значит. Они бросили этот краф на перекоп, вот этого, оборону. Никто не командовал ничего. Бегом в аэропорт Симферополь, где там аэропорт был, значит. Они бегом, самолеты садятся, значит. А эти же видят, значит, давай, стойте, значит, вы куда, значит, так это. А мы на новый плацдарм там будем готовить. Все убежали, один только генерал остался, вот, один генерал. И то ночью на подводной лодке убежал. А вот это 80 тысяч вот этих защитников, значит, многие разбежались, Буковинного, Ярса, оттуда чухнули все, вот, которые разбежались. Разрозненные отряды обороняли это Севастополь. Вот, а между ними связи нет. Они вот держат вот этот плацдарм, лишь бы здесь не прошел этот немец. А они те видят, что там защищают, здесь защищают. А в Лешае дахай. А кто фактически бездары? А кто виноват? Они всегда будут валить на немцев, на кого-то. Вот когда броненосец Потемкин там возле Одессы поднял бунт, вот, рабочие Одессы, значит, там и прочие, а те бунт подняли, значит, они в поддержку бунта, давай то же самое. А напханы, да, Букумат. Ого, как, не обмахерик. Лозунг, бей жидов, спасай Россию. А халк думает, да, жиды, оказывается, виноваты, что мы вот в таком положении. Давай громить эти кварталы еврейские. Пар выпустили, успокоились, и все. Пароход ушел, значит, Потемкин ушел в Румынию. Вот так. Друг на друга народы натравливают. Сами-то бездари, бандиты, короче говоря. Сүргінлік халқымызны Совет үкіметінің чешу түрлі топырақларына кетірді. Амма ғұрбетлікте халқымыз бір күнге біле шүппеленмеді. Қырымға қайта жақ фікірнен яшады. Ве бірінші чыққан олған фырсатнен халқымыз өз ватанына Қырымға қайтмаға башлады, елға чықты. Амма бұ елда халқымызны яңы имтянлар, яңы ағырлықлар бекледі. Сүргінлікте олғанда 50-ші, білмейм, 60-ші сенелері халқ арасында насыл фікірлер башланды пейда олмаға, Қырымға қайтайықта, ватанымызға азат олайық, боле фікірлеріне іште едіңізім? Оле фікірлер бір вақыт ақылына, татар халқына ақылынан шықмайы. Еже күндіз халқ мефтач, өз ветанына, өз немесіне арзы олдым, нәзі дейлер. 63 сенесі, 60 сенелері уақытлерді, первый делегат уже кетеділер Москваға. Демек, милли әрекет пейда олмаға башлады. Да, милли әрекет пейда олмаға башлады. Вот, уақытты делегация еберелер, Иркойден делегация от язып цихаға передавать етеділер, чтобы лишить проблему. А уақытты кім решать это? Аметхан Султанов, бабам фотографиясы бар, андам Москвада жылышқанлары, где-то бар, пек чоқ адам. Укумат уақытты напхан еді. Вот. Даже уже союз распался, а это Щербицкий, Громыко, да, Дабырса, они комиссию государственную. Вахте, айтқан еді, мы будем решать эту проблему.
собрались, написали, что столько-то коллаборационистов, столько-то сожгли, это, расстреляли советских воинов. В общем, 300 сел вроде мы, это самое, крымтатархалку. Чего шилер навешали вот так? Еще в газету напечатали. Известили Хайсава. Правда, вас газета с нам, Хандава, это вот такое, значит, крымтатархалка такой, всякой, всякой. Мына Крымда көчпелдік нас, еңге бульдозы жібереді, баласын апайын мына бізде мына Шакир аға мында отыр. Шакир аға да отырайды, значит, а олар Крымда никак, а Нижнегорск, анда бір ерде, анда отырғанда, значит, не могли прописаться, значит, апайын келелер вагонға қоялар на Кавказ. Балларын шығарып, амында гдейм бұд, мында ташылай елдер, анда бізім көйде, мына даже, Генискеде олған еді. Бізе көйдеш келеді, мен ойыр фақты яшылық еді, ақылма қалмады, значит, адылары шелер, я да уже онтам, 30 жыл кешті бақыт. Екі баласыны кетіріп, ташылайлар, қамышылар чыны анда бір еді, Евпатория тарау, қамышылар чыны ташылайлар, я қыш вақыт, ау балалар, ифақ баладықлар, ағылай-ағылар көзлері бұзылған, бұзылған ексіде көр олдылар. Сон, бұл совет құматын уже вақытны. Кравчугынсыз бақма, вот вроде оле, неме оле. Олар да чоқ шелер яптылар біздің халқы. Бульдозер шығарып жіберділер. Ау, неме Кавказа түшкенде да біле, бұнда көтеріп атырылған татарлар, бірде Херсоннан бір жерден кені қайтып барсалар, кені даже екі жылда неме, екі жыл қапа еділер татарлар, бір ауыздан шығып бір шай айтады қолса. Шай еді. Бір татар адамы енді көшіп келгендер, а, татары деп, мектепе балажығы бар, азынасы қыз балажығы. А вот кен екілер олады, сарылып қала, лапухтан олған шишкалар. Ауле шишкалар көтеріп атып, значит, неме, сашыларын неметкен, ау бала ағылай-ағылай келе, бабасы, мен сізе көстерім де, ау балалары соге, два года дәлі. Вот тебе сұрайыз құмата. А олар, и шынды шай. Халықлары вот так, они не объединяют народы, олар халықларыны метелер, разъединяет. Қайсы сенесіз сіз Өзбекистандан көчіп Қырымға бардыңыз, ве Қырымға жіберділерім, жібермеділерім сізіні? 82 сенесі Қырымамен көчіп келген едім, прописка шы бір ерді олмаған соң, мұнда кеп шыққан едім, мұнда. Вот. А мұнда прописка, оларын ауызы ашылып қалды, такой джентльмен явился, значит, так это. А не үшін десен, мен көйде әбілі жүрдім, адамдардан сұрап. Мен анда олғанда получал 500-600 рублей. Рабочий, простой работяга получал 95 рублей. А до этого по две смены ура, патриот работал на заводах, мастером цеха работал, да, брошилер. Чем мне платили? 95 рублей. И все. А это нашел себе такую работу. А мен до этого, айтханым, перелом позвонка у меня было с высоты 22 метра, сорвался, упал на воздухопровод, позвонок сломал. А оттуда, значит, кинуло меня на это, значит, лес, площадка. Вот. На него, значит, она тоже сыграла и кинула на пол, значит, так это. К смеде генщи. Да, вот так жив остался, но зато месяц привязан на досках лежал. Без про... Вот так наклон доска, за челюсть привязана, бля, колларом тобой привязан, белье привязан, ноги привязаны, на голой доске, одна простыня. А и сколько можно выдержать это вот так лежать? Брикол я пал, мына саба, например, нянечка келе, чулдан, слах чулдан бетін, чоп-чоп-чоп, значит, так это, открой рот, значит, и каша ташла я узнал, сен да ютып, чайнап там ламасы, ютып та еді штырмасын, кене пухая, значит, там это, рот вытерли, а рядом медсестра стоит, три укола делает, а там горячий, холодный, ничего не нужно, и, видать, снотворный делает. После снотворного уснул на этих досках, вот так. А апайым ағасы келеді, траш ете кетеді, а я уянып келсем уже и побритый, ты посмотри, ты побритый, деді, адам нормал. Бірінші сенелері мында келіп түшкен соң, ер сәкінлері, акимиет, қырым татарларға насыл бақайды, проблемалар япайдым, йоқым? Бұнда, мына, татар автобуста кеткенде бір-екі үш татар бар еді. Автобуста кеткенде өзің жесіне бір-екі лаф айтсаң,
Гыр-гыр-гыр-гыр, не можете по-русски, Эдлер? Серьезно? Даже до драки доходило. Что вы на своем языке гыр-гыр-гыр-гыр? Что это, Эдлер? Сон, сыз не айтайдын соларга? Айтайдын, даже кутиклиш едик. Даян буду улама едик. Без хорхмаши ёк, без как-нибудь уже прописаны. Уже. Мы такие же граждане, не пайтайдык, не. Улар кордлер, бізым бұкой, это... Кибитки мында отырадыла, мына кибитки. Бірекуш кибиткалар бар, ауле кибиткалар, абырды да тоже кибитка. Корда бізым халқы, ежі күндіз шалышамыз, неметеміз, улар бақтылар, это неме. А даже отдыхайшылер келедлер, а деңіз бойы, алты сыра отдыхайшы олады, палаткалар, машиналарын қойып отырадыла деңіз бойына. Это татар олғаның білсе, кімерде сен сатқаншы алмай едлер. А орыстан алса, хақылан алса, значит, неме, а мында да журналистлер сұрайды. А, как вы, значит, относитесь, вот, он торгует, а как вы относитесь? У мусульманина это лучше брать дедлер, не чем. Он, если надо, он и уступит, а хахул упрется, да, вот, никто у него не берет, да. Сон, ер сакинлерин бахышлары біздің халқымызға не вақыт деңішті, ве она себеп не олды? Шемилев нас Киеве бар, палатка койып отырған еді, неме, Госдуман огне. Там уахтлерді бірінші Османовлар уже сзади хода, сзади заходили, значит, их не признавайте, а вот мы. Вот, аулешилерді олған еді мұнда. Бұрсанда Османова, Бұрсабьянова, значит, они шын оқады 16 партий создали, чтоб Крым-татар халық бірлік олмасын деп. Шай еткен едлер уақытте. Вот, аннан сон уже текаран біршілері уже... А самозахватлар кітті уақыты тоже уақыты, а өзлерін яққан еді адамнан неме, недір ау. Муса Мамут. Во-во-во, анда чоқ шелер олған еді Қырымда. Чубаров, Феодосия тарафтан тоже пешим ходым шли на это Симферополь. Там где-то остановили под Симферополем, даже Барданесіні атып өлдірген едлер уақыты. Вот после этого яваш вот так. Стали прописывать так это. 90-чы сенелері не вақыт халқ башлады Қырымға қайтмаға? Истегіңіз ёқ едім Қырымға көчмеге? Мен көчежек едім. Біз Қырымнан көчіргенде бір кере теріңі сыдырдылар. Голеньки выкинули оттуда. Қырымда енді только обжились там, это, үйім бар. У меня квартира на третьем этаже, так это, здоровый трехкомнатный секция, с верандой и прочее, так это. И на видной работе еще герой труда, чуть ли не орден, уже с Москвы шел, а мне пришло письмо, что вот здесь прописка после Нового года будет закрыта совершенно. Вот. И вахтлерді мен келдім, уже не прописывали, все. А мен, я говорю, вот, джентльмен такой, значит, появился. И что, как, куда появился? На ферму пошел работать. Потому что башка ерек это, где заработать. Вот. Но айтажақ олсан чоқ не меселя олар. Олар шашмаладылар, не поняли, а кто, когда поняли, кто я, что я татарин, уже был поздно, уже печать стояла. Никто бы у него паспорт не забрал. Тарих текрарлана. Денишкен исе тек залимлердар. 2014 сенесі Қырымға кенеде яны имтианлар кетірді. Севімлі ярым адамыз ижғаль түбінде қалды. Путиннің режимі халқымызға не қадар зорлықлар кетірді. Не қадар ватандашларымыз қачырылды. Не қадар ватандашымыз Путиннің зинданларында шынды бұлына. 250-ге қадар балачық бабасыз қалды. Амма бір шеге бақмайып, халқымыз бойсунмады, өз көрешіні девам етмекте. 2014 сенесі Қырым ижғал олды Русия тарафындан. У адиселеріні көргенде насыл фікірлеріңіз пейда олды? Мен айтажам, біз Қырыма көшежек едік, бізім уже возможности не было. Бір кере да терігі сыдырдылар мында кейін сон, пока мы восстановились по-ново. А нас фікір келі, мына балалар, Артур келінім,
Бұзым көйін халқы, апайлар, значит, там, постоянно чоғара қатлынлар, Новоалексейка қатлынларынан, аскерлері, аш пішерлер, ау столбаларын еметкенде, там, разоражат еткенде неме, кеп аскерлі автоматлары шейлерін алып, неметкенде біресі Исламов етіштірді, значит, кеп остановил эту вахканалию. И у Эрфінді бір автоматы там не хватило после этого, там, Или же я баба столбалар ехал ганда, тоже не, они хотели восстановить, значит, и обратно дать. А бузумкер не давали восстанавливать бузумку. Еди сад, чапк, там. Аскерлер там это, на столбы, кормай булады, ну там это. Бузы, чонгарда уже кечме чали йок этого на сон. Потому что кім анда участники бұлар мына көйін ярсық тоже умилеттен. Шынды Қырымын яшайшына бақсаң, Русия Қырым татарларына бөлі алтын байырлар вады еті. Оны япарық, бұны япарық, ве бөлі фікірлер пейда ола. Совет үкіметі насыл халқымызға бақты. Шынды Русия бұл совет үкіметіні баласа айтмақ мүлкін. Енді олар келділер Қырымға. Қырым татар халқы олардан бір яқшылық беклеме беклер білер ме, яда йоқ? Олардан ни в коем случае. О, падыша вақытны шайеді. Коммунистлер шайеді, любой вақыт шайеді. Қырым татар халқы не ярамайлық япқан? Бір ерде ярамайлық олмады. Бір кере. Они же беклеп отыра, когда мы... Кто-то из татар возьмет оружие в руки. О! Вот тогда они да, ал байрақ. Бойсе менімде боле олар үшін балабан бір проблема олды. Чүнкі боле оружие селя қолға алған олса халқ, Чечняда кебі ернен... Да, сравняли бы. И по сей день келер еді, любой татар так, пушканы атай, жиха, вот я рядом стоит, жиха, и там, скажут, террорист, а там из дома ничего не осталось. Террористы там были, докажи, вот не меденазите вот это вот Чечнян Яннабарда, как его? Дагестанцы, назетелер. Любой дом пришли, отстреляли, сожгли, сравняли, ушли. А там террористы, там 10 человек было. Докажи, что там хоть кто-то был. Бірші халқ япмаса, да? Енді юзге яқын адам Путиннің апсханалерінде отыра. 250 бала бабасыз қалды. Нечін бұл өкімет бөле япа халқымызға? Я бұл аннексия олған сонда сол бұл. Даже абылар башлады вот. Қоншының азбарының шиферіне еқіп башлай. Ядан да. Вы свой дом никому не отдавайте, нам отдайте. Мы же соседы деп дәуле чап келген сойлар болды. Мында да шай болды. Они думали, что сейчас Путин пришел. Азыр шегепе қазырлар. Да. Өзлері бедері боламағанда, штай башқанқысын алмаға? Еді, спокон веков шай, шай да күтежеку. Это, на пажаңу үкумата. Международный неме, сообщество, қойылмаса в международное русло, как должно быть во всем мире. Бірден есе, Павлик Морозов. Бабасын сатқан, повесили, убили, расстреляли, значит, ему красный галстук дали. А Бурданеса, а наши джинкеры келе, значит, там это какие-то войска уже в село вошли. У Леды чапа келе, значит, какая часть? Вот такая-то часть. Или... А мой сынок тут служит, вы не знаете его. Чапа где, значит, он там на посту стоит, или ну, стоит. А нас на Атамгольдре стоит стрелять будут. А нас, сынок, это же яды, чапа келе, дуртил курмиген, джек, это же яды. Атамгольдре, а нас не дали ему медаль. Ни хрена, да, у меня дома еще батя есть. Он еще медаль заработал. Вот такой халх, Ларанападжан, Николаевич. Сызын тағдер еларыңыз пек ағыр еді. Дженкіні көрдіңіз, сұргынлікін көрдіңіз, бірінжілерден Қырымға қайтқан олдыңыз, анда көрсетмейіп, іште Бухерсон велиетінде қалдыңыз. Чоқши көрдіңіз омырыңызды. Халқымызға, бізін баққанларымызға насыл тепселер айтар едіңіз? Сабыр етмек керек, сабыр. Бізім қолымызда чаре жоқтыр. Біз не можем встать на вооруженную борьбу. Надо международное сообщество больше привлекать.
и объединяться народу, бирлик олып, мы всегда победим это дело. Сабыр етсек, сабыр еткен адам любой вахыт выигрыше, любой вред. А горячиться там это, в лиши олмаз, никак не будет, проигрыш. Сабыр еткен адам, Аллах немесіне көре, сон башка. Сабырынты бы сары алтын, дейлер? Бы, сабыр етмек керек, ну, әрекеті олмак, наз айталар. Әрекетті берекет. Коншын әбілі арамызы сон милеттен олса, значит, балтан азыр олсын, дейлер. Ястығын түмлі бір ерде балтан, қайраған балтан олмак керек. Это ненадежный народ. Яшларымызға не тілер едіңіз? Шынды боле ағыр вазиеттелер, бақыңыз. Бір тарафтан Қырымда қалғанлары бұ арам үкіметіні аяқ түбіне алмамақ үшін. Ве мұнда көшкенлеріне бұ 42 миллион украин халқы арасында ассимиляция алмамақ үшін не апмалымыз? Біз еже күніз үлеші балалары ағынатамыз. Бұр вақыт не қошылмаң деп, қошылмаң. Вместе не метесу, вместе волсон, но чтоб там на влеши. Он бы зажа ефак олганда, пацаны олганда у вахтлерде. Харба балларымыздан иштедик, кошылмал. Нечего кошылмага. Біз өзіміз дейміз, өз халқымыз, өз тіліміз, өз немемізді, культурымызды көтерме керекміз. Вот. Мұна, бізлері мұна, яқына жабарын жаз. Бір кімсе біледім, что яқына барын жаз, даже Москва айтады, нет такой нации дейділер, қырымский татар. Сонда и все старались очернить так это. Яқына барын жаз, кім біледі қырым татар мұнда әуле, анекция шейлер мұна? Джемилев, Организация Объединенных Наций, бар выступать, это Турцияда мына форумы международные. Көтермек керек халқымыза, көтермек. Бізім халқы текаран не керек, хотя бы Джемилев, деда, неме, вот Ислямовлар, мына чоқ артистлер келелер бізде мында, көйде олар, мұсафырлік, муфти украинский, яғни избранный муфти келе, халқы текаран көңіл көтермек керек. Бұнда айтылған етілгенше, Қырымда да радио, телевизор ішселер, жүреклері, шилері көріне, а то российская пропаганда там это. Уля, дөжелі біз, особенно Украинада ішлері жүрмесе, на международный арене, оғада солдан. Чоқ падышалар көрдік. Мына, бірінші падыша это Ленин, так это, ну, ладно, что с ним. Екінші падыша Сталин, ондан соң кітті Малиговский, Андропов, ондан соң Брежнев келді, ондан соң Черненко келді, ондан соң дабырсы, дабырсы, короче говоря, енді абыға кеп шықтық. Уля дейм, вот мен яшаған ничего не жалею. Мне 100% все, и я пылған ішім так это. Уля дейм, абы, неужели абы засыраңыз, бізі бұзым халқа оқадар ши япып та, бұны соңына жол ажақ кенді, ауын көрсем де деп отырам. Бұны көрсем де, нақты бұл... Тарих көстере ки, боле бұйық-бұйық девлетлер бұр күнде еқылып кетелер. Біз шынды түшінеміз, боле ұфақ халқымыз бұна қаршысына не япа білер, ама Алланы емірі еле ішінамыз, халқымыз бұ бұтын сынавлардан кечерде, ғалебе бізін олажақ. Чоқ сағ олыңыз, Сантай аға, тағдер елары программасында бізнен сөбетлештіңіз. Аллах сізге ұзын өмір сабыр берсін. Аллах олай кетірсін. Тарихны яшаттырған инсандыр. Бізім қырым татар халқымызны тарихыны йоқ етмеге, сілмеге, бозмаға істегенлері чоқтыр. Ама боле хартларымыз яшаған, бұ тарихи вақияларыны көрген, Бу адиселерге шат олған хартларымыз бу меселені доғырта біле. Аллах тааля оларға ұзын омыр сағлық берсін. Біз ісе ось тарихымызны огреніп, біліп, келеджек неселлерімізге білдірмеге мұтлаққа мечбурмыз.